Ал соңғы кездері жалғыз басты қарттарды алдап, баюдың жеңіл жолын таңдағандар туралы көп естиміз. Жақында Петропавл қаласында да алаяқтықпен айналысқан жас келіншек ұсталды. Ол зейнеткерлердің сеніміне кіріп, ақшаларын жымқырған. 31 жасар алаяқ Астана қаласының тұрғыны болып шықты. Ол шаһар тұрғындарын алдады деген күдікпен ұсталды. Жәбірленушілер жалғызбасты зейнеткерлер әдейі қорғансыз адамдарды таңдаған. Олардың сеніміне кіріп, жылдап жинаған ақшаларын жымқырып кетіп отырған. 79 жасар қарт анаға күдікті өзін пошташымын деп таныстырған. Мамыр мерекелеріне орай 2,5 мың теңге сыйақы беремін деп сөйтіп пәтеріне кірген. Завела домой. И она это говорит. Ол өзін гулям деп таныстырды. 500 теңгеліктен 2,5 мың теңге санап беріп, қағазға қол қойдырды. Сөйтіп пәтерімді аралап көрді де, сіздің ақшаларыңыздың арасында жалған ақша бар деді. Оның сөзіне сеніп, кресло астынан 160 мың теңге қаржыны шығардым. Сол жерде алтындарым Ресей рубльде жатқан. Шақырусыз мейман кеткеннен кейін пәтер иесі ақшасының жоғалғанын байқаған. Қала бойынша алданып қалғандар бірнешеу. Күдіктіні ұстау тәртіп сақшыларына қиындық тудырған жоқ. За совершение Ішкі істер басқармасының криминалдық полиция бөлімі қызметкерлері қылмысқа қатысты деген күдікпен Алматы облысының тумасы бұрын сотталған әйелді ұстады. Жедел іздестіру шарасы барысында азаматша бұған дейін алаяқтық бабы бойынша жазасын өтегені, бүгінгі күні ол басқа өңірлерде де іздеуде жүргені анықталды. Күдікті уақытша тергеу оқшаулағышына қамалды. Полицейлер осы азаматшадан жапа шеккен тұлғаларды 394801, 394807 және 102 номеріне хабарласуларын сұрайды. Айгүл Ысқақова, ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен.